İnternet пайдасы да бар, зияны қатар бірге жүретін үлкен бір державалық зат қой. Оны жақсылыққа қолдансаңыз, ілім арттыруға болады. Ал егер жаман пиғылды жатағы мөкілдерінің мақсатына қолданатын болса, ол адамдар адастыратын негізгі факторлардың бірі болып табылады. Бағыт-бағдар берілмеген балада түрлі діни сұрақ туындаған кезде түрлі интернет сайттарынан, түрлі ағым өкілдерінің сайттарынан мағлұмат іздеп жатыр. Адам баласы ізденбаз болады ғой. Ізденбаз болғаннан кейін бір мәселеге тақалған кезде міндетті түрде бір сайтқа қарап, бірден интернеттен оның жауабын біле қалғысы келеді. Қазақстандағы мамандардың біздің интернетке, діни түсінікке, діни санаға келетін мағлұматтар болмағандықтан түрлі ағымдардың жетегіне кету ықтималдары көбейіп жатыр. Шымкент қаласында 100 мешіт тіркелген, соның 20 мешіті намазхана ретінде тіркелген. Тек қана намаз оқып, ғибадат жасап шығып кете береді. Бір қалған 80 мешіті жұма намазы оқитын, айт намазы оқитын үлкен дәрежеде мешіттер. Сол жерде осы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бастамасымен, муфтиіміздің бастамасымен осы мешіттердің жанынан Имани Джаз 2023 деген бағдарлама ашылған. Сол жерде қыз балаларына әйел ұстаздар, ер балаларға ер ұстаздар сол жерде сабақ береді, әдептілік үйретеді, ғибадатын түгелдейді, үйренем деген діни сұрақтарына діни мамандар жауап береді. Ол діни мамандардың баршасы арнайы сараптамадан өткен, әрбір мешітте ең кемде 50-ге жуық ұл бала, 20-30-ға жуық қыз баладан оқып жатыр. Соны алдын алу мақсатында мектепте оқитын жасөспірімдерді осы діни мағлұматтарды арнайы мамандардан ғана сұрау керек екенін білдіру мақсатында ұйымдастырылып жатқан дүниелер. Жасөспірім бала немесе қыз кітапты алған кезде ол кітаптан бір мағлұмат үйренетін кезде кітаптың алғашқы бетін ашу керек. Алғашқы бетінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының сараптамасынан өткен немесе Қазақстан Республикасының дін істер басқармасының сараптамасынан өткен деген осы екі жазуды көрсе ғана сол кітапты мағлұматты қолданып үйрену керек біздің халық.